Ал қарағандылықтар су тасқыннан зардап шеккендерге қол ұшын беруде. Көкпекті селосындағы су тасқыннан кейін Қарағандының шетінде орналасқан Рабочий елді мекенінде су алып кеткен болатын. Жергілікті биліктің мәліметінше су 22 үйді шайып кеткен. Қазір оқиға орның су тасқыннан қалған қалдықтардан тазалау жұмыстарымен жолды қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізілуде. Елді мекенде қазір келтірілген шығынды есептеу бойынша арнайы комиссия жұмыс істеуде, жергілікті билік барлық шығындардың төленетіне уәде беріп отыр. Ал апатты үйлердің тұрғындары әзірге жатақханаға көшірілді. Много предоставили дорожные наши услугодатели. Көбінесе жолда қызмет көрсетушілер қол ұшын созуда. Теміржол мекемелері техникамен қамтамасыз етті. Барлық жұмыстарды осы техникалардың арқасында тындырып жатырмыз. Сондай-ақ, еріктілер, студенттер, жоғары сынып оқушылары мен жергілікті тұрғындар өз жәрдемдерін аямады. Вчера ребята весь двор мне вычистили. Көмекке келушілер менің ауламды тазалап берді. Ұйымдастыру жағы тамаша, дән ризамын.